24 кезет арнасында толық мәлімет бағдарламасы армысыздар. Осы жылдың 21 қаңтарында ғарышта 10 жыл адасып жүрген Розетта ғарыш кемесі жермен байланысқа шықты. Ол хабарлама 500 миллион мильдік қашықтықтан жеткен. Осыған дейін құрылғы 2,5 жыл бойы үнсіз болды. Айта кетерлігі, бұл жоспарланған жағдай. Ғарыш кемесімен байланыс 30 айдан астам уақыт болмады. Осы уақыт бойы ол электр қуатын үнемдеу мақсатында ұйқыда жатқан. Ғарыш құрылғысы күн қуатынан жұмыс істейді. Яғни, одан басқа қуат көзі онда жоқ. 21 қаңтар күні Калифорния уақыты бойынша сағат 18:18-де NASA бекетінің қызметкерлері көптен күткен хабарламаны ести алды. Розетта ғаламшарымызбен бірден байланысқа шықты. Ғарыш кемесі өзі бет алған нысанаға жылжып барады. Ол Черюмов-Герасименко мұзды кометасына ұшып барып, соған қонады. Азғана уақыттан соң ғарыш кемесі кометаға жақындай түседі. Розеттаның мұзды үйіндіге қатысты жылдамдығы шамамен секундына 0.5 миль. Бар болғаны 5,5 миллион миль қалды. Розетта ғарыш кемесінің миссиясы туралы толық мәлімет бағдарламасының бүгінгі шығарылымында айтып береміз. Кометалардың химиялық құрамы өзі пайда болғалы бері еш өзгермеген және ол күн жүйесін 4 миллиард жыл бұрын қандай болған сол күйінде көрсете алатын мүмкіндікке ие. Черюмов-Герасименко кометасын зерттеу арқылы күн жүйесі қалай құрылғаны туралы ақпарат алып, оған азды-көпті түсінік беруі мүмкін. Сонымен қатар, жердің пайда болуында кометалардың қандай рөл атқарғанын анықтауға көмектеседі. Черюмов-Герасименко кометасы 1969 жылдың 23 қазанында ашылды. Оны сол жылдың 42 айында Алматыдағы обсерваторияда Светлана Герасименконың түсірген Комассола кометасының фотопластинкасынан Киевтік Черюмов ашқан болатын. Розетта 2004 жылдың 2 наурызында Еуропалық ғарыш агенттігі ұшырған ғарыш құрылғысы. Ұшырылу мақсаты Черюмов-Герасименко кометасын зерттеу. Құрылғы 2 бөліктен тұрады. Розетта әуезонды және Фила жіберілгіш құрылғысы. Розетта бет алған бағытында жерді 3 рет, Марсты 1 рет айналып өтті. Зондтың атауы әйгілі Розетта тасымен байланысты. Бұл аты аңызға айналған артефактың арқасында ғалымдар ежелгі Мысыр иероглифтерінің мағынасын ашты. Жіберуші құрылғының атауы болса, Ніл өзеніндегі Фила аралынан алынған, ал ол жерде Розетта тасының мағынасын ашуға көмектескен ескерткіш табылған болатын. Басында Розеттаның ұшырылымы 2003 жылдың 12 қаңтарына белгіленді. Зерттеу миссиясының мақсаты Вирт-Арена кометасы болып таңдалынды. Алайда тасымалдаушы зымыранның сенімсіз болуынан Розетта зондын ұшыру кейінге қалдырылып, кейін оған ұшырылымның жаңа бағдарламасы жасалды. Жаңа жоспар бойынша 2004 жылдың 26 ақпанында Черюмов-Герасименко кометасына ұшырылым жүргізіліп, онымен кездесу 2014 жылы өткізілуі тиіс болды. Екі мәрте ұшырылымды кейінге қалдырған соң Розетта ақыр соңында 2004 жылдың 2 наурызында ұшырылды. Уақыты мен мақсатының өзгергеніне қарамастан, тапсырма еш өзгерген жоқ. Мамыр айының басында Розетта Черюмов-Герасименко кометасынан 2 миллион шақырым қашықтықта болады, ал 21 мамыр күні жақындаудың алғашқы және негізгі маневрін жасайды. Бұл жақындау 6 тамызға жоспарланған кометаның айналасындағы орбитаға шығу үшін қажет. Қалған бөлік 9 маневр 3 айдың ішінде кометаға 100 шақырым қалғанша дейін қашықтықты қысқарту мақсатында жасалатын болады, ал жылдамдық кометаға байланысты секундына 2 метр жылдамдыққа дейін азайтылады. Кометаға жақындаған сайын құрылғы 2 кезеңнен тұратын 3 бұрышты траектория бойынша қозғалады. Осылайша ол нысанға жақындай түседі. Алғашқы орбита кометадан 100 шақырым жерден, ал екіншісі 50 шақырым жерден өтеді. Осы кезең барысындағы ғылыми өлшемдер миссияның келесі бөлімдегі операциялар үшін маңызды ақпарат беріп, сүйемелдеу кезеңін бақылау үшін нүкте қояды және оның негізін қалайды. Сол кезеңнің барлығында комета күнді айналып өтіп, күн жүйесінің ішкі жағына қайта бағытталады. Тамыз айында Розетта 25 шақырым биіктікте кометаның айналасындағы орбитаға шығып, соның арқасында кометаның өзегін бірнеше сантиметрлік көлемде карталауға болады. Фила модулінің қону ықтимал орны ретінде ерекше қызығушылық танытылып отырған 5 жер таңдалынып алынады. Бұл аймақтар ғылыми көзқарас жағынан да қызығушылық танытуы тиіс, сонымен қатар техникалық жағынан қауіпсіз болуы қажет. 2014 жылдың қараша айында Розетта Фила модулін белгілі бір уақытта белгілі бір траекторияға жібереді. Фила бөлінердің алдында Розетта кометаның өзегінен бар болғаны 2,5 шақырым қашықтықта өтеді. Сіздермен бірге болған толық мәлімет бағдарламасы, естеріңізде сала кетейік, толық мәліметтің осы және осының алдындағы барлық шығарылымдарын танымал әлеуметтік желілердегі біздің аккаунттарымызда талқылай аласыздар. Кездескенше!